Барахолка атанып кеткен Алматыдағы ең ірі қара базарлардағы өртке темір дәнекерлеу жұмыстары себеп болуы мүмкін. Бүгін оқиға орнында брифинг өткізген төтенше жағдайлар департамент өкілдері осындай болжам айтты. Әдейі өрт қою мүмкін деген де болжам бар. Нақты қорытынды 10 күннен кейін шығады. Алайда құзырлы органдар өртті өз күшімен өшірмек болған базар әкімшілігінің әрекетіне баға берді. Қазір сараптама жүріп жатыр, сондықтан осындайдан өрт шықты деп нақты айтуға әлі ертерек. Анықтау барысында жүргізілген мәліметтер бойынша ешкім өртемеген деген фактілер бойынша мәліметтер жоқ. Оқиға орнында жатқан өрт сөндіру баллондарына қарағанда әуелі өздері өшіруге тырысқан. Бізге бірден хабарламау да өрттің өшіп кетуінің себептерінің бірі. Я не говорю, что это однозначно так было. Қыркүйектің 10-шы күні Олжа базарында шыққан өрт жанындағы Аян базарында күлге айналдырды. Таң атты әрең сөнген тілсіз жау тағы бірнеше базарды шарпып үлгерген. Жалын осы уақытта 5400 шаршы метр жердегі 300-дей сауда орнын алып кетті. Қазір өрт болған жерде Қарағандыдан келген арнайы бригада өкілдерінен өзге ешкімді жібермейді. Бутиктеріндегі шығынды есептегісі келген саудагерлер бұған наразы болып кеше жолды жапқан болатын. Тонаушылықтан қауіптенген базаршылар кешеден бері базар маңында жүр. Енді ол базар ашпай, мен орнымды ашпайды. Сондықтан базар ашылу керек. Маған да, соны күтіп тұрмын. Бірақ 5 күн болды. Ешқандай ответ ештеңе жоқ. Құзырлы орындар бұған дейін де өртеніп кеткен базарларды санитарлық және өрт қауіпсіздігін сақтамаған үшін жауып тастауды талап еткен болатын. Барахолканың орнында қазіргі замағы сауда орталықтарын салу бастамасына барахолканың базаршыларынан бастап арбакештерінен де қарсы шыққан еді. Бүгін төтенше жағдайлар министрі Владимир Башко өрт қауіпсіздігі сақталмаған деп апатқа базар иелерін кінәлады. Оларға қатысты қылмыстық істе қозғалған.